Түркиядегі ішкінші чоң өктіші партия болған ИИ партиясының рәйесі Мәрал Акшенер ханым Түркия парламентіға ұйғырла ұшырған зұлымны ірғи қырғанчылық тәптуны үшін тәләп сұнудығалықыны білдірді. О мұндық деді. Канада ва Голландия парламентлары Қытайның ұйғыр түріклерге қылған зұлымны ірғи қырғанчылық деп қабыл қылды. Парламенттегі группа вәкілдері достарымдан тәләп қылымен. Парламент рәйесі білән көріп, чесла бектіңла. Түркия Бүйік Милләт Мәжлісідің ұйғырла ұшырған зұлымны ірғи қырғанчылық деп қабыл қылышыны керектілігін тәләп қылыңла. 22 феврал Канада Аван Палатасы, 25 феврал Голландия парламенті қарар мақұллап, Қытайның ұйғырлағы ұрқы қырғанчылы қылуатқалықыны құбыл қылған еді. Түркия Бүйік Милләт Мәжлісінде ұйғыр түрклерінің ұрадығы мезалімін сой қырым оларақ танылмасы керектігіне дайыр талепте бұлғажақсыз. Қытайның Францияда тұрыштық әлчіхансы ұйғыр лагері шайды Гүлбаһарның Қытай ғылагыда хаят қалығы жинамлық әсірге қаршы 23 феврал баянат илан қылған. Баянатта Гүлбаһарны сепі өзідін бөлгенче вә террорчы деп әйіплеген. Гүлбаһар Хатываджының яқында нәшірден шыққан Қытай ғылагыда хаят қалығы жинамлық әсірі Францияда зор тәсір қозыған. Нұрғынлыған данлық мәтбуатла бұл кітап әкеде хабарлар тарқатқан вә оныңда отырға қойылған мәзмұнланы тұныштырған. Гүлбаһарның лагердегі хаят кешмішлерінің нөвәтті ұйғырлар ұшыраватқан жаза лагерлердегі пажиәләрне жанлық йортып әргенлігіні ілгір сүрішкен. Китапның Франциядегі күшлік тәсірі Қытай әлчілеріні биарам қылған. Игеленішсе, Қытай әлчіхансы баянатыда Гүлбаһарны 2009 жылы өрімчеде юзберген 5-й ел вәкәсіге құтыратқолық қылған деп әйіплеген. Францияда панахылынып тұрватқан Гүлбаһар ханым болса, Қытайның бұл баянатының бүтінлі ялған ялдақлар білән толғанлығын әйтті. Францияда панахынып тұрватқан Гүлбаһар ханым яна Қытайның бұл баянатының бүтінлі елған елдақлар білән толғанлықыны тілғалды. О, Қытай әлчіхансының бұл баянатының биарам болмағанлықыны, әксіше Қытайның бұл бичарлықыға күлкісі кәлгенлікін ихпады қылды. Қытайның Хонконг алайды мәмірі районыда сақчыла 47 нәпәр пәаліетчіні хүкіметті ағдырып ташлаш үшін пилан түзген деген бағаны білән қолға алды. Мәскүр пәаліетчілінің бүгін сотқа чықырылдығанлығы илан қыланды. 23 яштен 64 яшқычы болған пәаліетчілі январда тұтқын қылынған вә кейін қойып берілген еді. Американың сабық президенті Трамп өзінің Жұмһуриетшілер партиясы да актив рол ойнайдығанлығын әскертіп, 2024 жылы өткізілмекші болған президент сайлымыға кандидат бола алайдығанлығын көрсетті. Вазипсені бұл ел 20 феврал демократик рақиби Джо Байденға тапшырған Дональд Трамп Флоридада өткізілген 2021 жылы консервативлар саяси әрекет жиынында аммаға тұңғыш қадам нұтқ сөзілді. Трамп яңа партия құрудығанлығы хақыдегі сөзләрін анық рет қылып мұндақ деді. Мен яңа партия құрмаймын. Бұл йөнелішке хабарлар ялған. Жұмһуриетшілер партиясы біздің партиямыз. Біздің пәхірлік, тұрышжан вә ватанпарвар америкалықлар әрекетіміз әмділа башланды. Біз шуна қылымыз ахырыда ғалып қылымыз. Трамп яна 2022 жылдегі парламент отыры мәзгелік сайлымы вә 2024 жылдегі сайламға қатнышыш жолыда Жұмһуриетшілер партиясы да актив рол ойнайдығанлығыны вә бұл сайламда ғалып қылыш үшін ортақ тырышыдығанлығыны баян қылды. Германия ташқы ішкі істер министрі Хейко Мааз алдын қапта Еуропа Итпақы рәхбәрлері қошылған вакцина паспорты тоғырсыда баянат елан қылды. Германия ташқы ішкі істер министрі Хейко Мааз Твиттер есабыда Еуропа Итпақы дәулетлерді ішілтішіні пиланланған вакцина паспорты тоғырсыда хәм бәрліген ұшырыда мұндақ деді. Біз чоқым Еуропа вакцина паспортыны тез сүретті ішілішіміз керек. Әң яқшысы әқлі иқтидарлық телефонда ішілтішке болудыған рәқімлік сұпыланың хүджеті болыш керек. Біз йоқын мәзгеліде алдын пәрес қылғылы болудыған мәселелеріне хәл қылыш чарысы тәйярлымағашқа нұрғын вақтымызны зай қылдық. Біз имкан қадар тез вакцина әмнішіміз керек. Шының білен бір вақытта вакцина әмніш паспортының вақытыда тәйяр болышыға кафалет қылшымыз керек.